Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Бүгін елдің басым бөлігінде қар жауып, жел күшейеді. Осыған байланысты 8 өңірде дауылды ескерту жарияланды. Алматы мен Жамбыл облысының таулы аудандарында тұман мен көктайғақ болады деп ескертті Қазгидромет мамандары. Сондай-ақ Батыс Қазақстан, Түркістан және Қызылорда облыстарында қою тұман тұмшалайды. Синоптиктердің болжауынша Қарағанды, Шығыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарында бұрқасын болуы мүмкін. Ал Елордада сынап бағанасы -8 градусты көрсетеді. Күн райының бұзылуына байланысты Қызылорда, Павлодар жолы жабылды. Дәлірек айтса, Қызылорда облысының шекарасынан Жезқазған қаласына дейінгі жол учаскесінде көліктің барлық түріне жүру шектелді. Елде кешелі бері коронавирус пен пневмониядан 18 адам қайтыс болды. Тағы 9,5 мыңға жуық адам індет ілмегіне ілінген. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Қазір ауруханада жатқан 400-ге жуық науқастың жағдайы ауыр. Оның 100-ге жуығы жасанды тыныс алу аппаратына қосылған. Ал 12 мыңнан астам адам сауығып шықты. Жалпы елде пандемия басталғалы 1 миллион 225 мыңнан астам жағдай расталды. Енді өңірлердегі эпидахуалға тоқталсақ, Қызылорда облысы қызылдан сары аймаққа өтті. Жасыл аймақта Түркістан облысы орналасқан, қалған өңірлер бойынша эпидемиологиялық ахуал өзгерген жоқ. Олардың бәрі қызыл аймақта. Австрияның Вена қаласында карантиндік шектеулерге қарсы ереуіл өтті. Хельденплац алаңына 10 мыңға жуық адам жиналған. Австрия туын ұстап шыққан наразылар биліктің міндетті вакцина қабылдау керек деген талабына қарсы. Үкіметтің қабылдаған жаңа ережесіне сай наурыздың 15-сінен кейін ковидке қарсы егілмеген 18 жастан асқан кез келген азаматқа әкімшілік құқық бұзушылыққа барды деген айып тағылмақ. Ұлыбританияда 5 пен 11 жас аралығындағы балаларға екпе-егу науқаны басталды. Созылмалы ауруы бар балаларға Pfizer компаниясының препараты мақұлданды. Оларға 10 миллиграммнан 2 доза салынады. Бұл ересек адамның қабылдайтын мөлшерінің 3-тен 1 бөлігі. Айта кетейік, соңғы кездері Біріккен Корольдікте вирус жұқтырғандардың саны артып кетті. Жуырда бір күнде 72 мың адам індет ілмегіне ілігіп, шамамен 300-ге жуық науқас көз жұмды. Түркістан облысындағы Келес ауданының орталығы газбен қамтылады. Бұған дейін Абай ауылындағы үш шағын аудан көгілдір отынға қосылмаған еді. Былтыр бюджеттен 305 миллион теңге қаржы қаралып, аудан орталығын толық газбен қамту жұмыстары басталды. Нәтижесінде Абай ауылына қарасты 4 мыңнан астам абонент көгілдір отынға қол жеткізді. Жалпы Келес ауданында 83 елді мекен бар. Соның 58% сұйық отынмен қамтылған. Қазір Біртілек ауылдық округіне қарасты 6 елді мекенді газға қосу жұмыстары жүріп жатыр. Бұдан бөлек Абай ауылындағы құрылысы 2020 жылы басталған газ сарату станциясы биыл пайдалануға беріледі. Мамандар бұған дейін мұнда тәулігіне 3280 метр газ тұтынылса, енді оның көлемі 30 мың текше метрге дейін көбейетінін айтады. Яғни ол кезде аудан орталығынан бөлек іргелес жатқан бірнеше ауылды толық көгілдір отынмен қамтуға мүмкіндік туады. Газ деген рахат екен ғой, айналайын, мына қарашы, рахаттанып шай қойып тамақ істеп мен даладан берген балшық күл шығарып азаптайтсаш, ойбой, тазақ тезек не шығаратын еді күл, енді рахат болып қалдымын. Былтырғы жылы Қошқарат ауылдық округінде 9 елді мекенде газ құрылысы жүрді, аяқталды. Қазір құжаттандыру жұмыстары, газ қысым беру жұмыстары жүріп жатыр. Яғни сол газ линиясын Қазтрансгаз мекемесіне өткізгеннен кейін ол елді мекендерді қосылатын болады. Биылғы жыл 9 елді мекенді қосатын болсақ, аудандағы елді мекендердің барлық газға қосу пайызы 76-6%-ға жеткізіледі. Жезқазған қаласында инженер, мұғалім мен дәрігерлер жетіспейді. Сонымен қатар слесарь, дәнекерлеуші, сантехник мамандарына сұраныс жоғары. Оның үстіне биыл қалада нұрлы жол бағдарламасы бойынша бірқатар тұрғын үйдің құрылысы басталмақ. Ал ол шаруаны жүзеге асыратын құрылысшы мен сылақшы да тапшы. Жастарды жаппай еңбекке тарту үшін енді бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі ай сайын өткізіледі. Бұған дейін 90-на бір рет ұйымдастырылып келген еді. Бұл жолғы жәрмеңкеге 39 мекеме
қатысып, 240-қа жуық бос жұмыс орны ұсынды. Олардың қатарында ірі компаниялар да бар. 60 адам түрлі мекемелермен еңбек келісім шартын жасады. Айта кетейік, қазір Мысты шаһарда 18380 жас бар. Жұмыспен қамту орталығына жұмыс ретінде келіп тіркелген жастардың саны 1593 адам. Оның бүгінгі күні 1099-ы тұрақты жұмыспен орналастырдық, тұрғыздық. Қалған жастарды мына қоғамдық жұмыстарға тартылып отыр. Бүгінгі күні пайыздық деңгейде бізде жастар жұмыс жастар 4-6%. Ал Атырауда діни қызметкерлер жетіспейді. Қазір өңірге 20-ға жуық маман керек. Биыл мәселені шешу үшін 25 грант бөлу жоспарланды. Алайда бұл салаға қызығушылық танытатындар аз. Ал білікті маман жетіспеуі жат ағымның жетегінде кететіндердің көбеюіне әкеліп отыр дейді мамандар. Шетелдегі және еліміздегі діни ағарту орталықтарында 60-қа жуық атыраулық білімін жетілдіріп жатыр. Былтыр 20 имам біліктілікті арттыру институтын бітіріп шығыпты. Десе де өңірде діни қызметкерлер тапшы. Мысалы, облыста сауат ашып Құран жаттататын жалғыз орталықта 14 бала оқиды. Кадр тапшылығын жою үшін 2 жылда 50 грант бөлінген. Биылда тағы 25-ін бөлу жоспарланыпты. Сол 25-тің өзінде де былай қарағанда өзіміз азардып толтырып отырдық. Көп ондай өтінішті жоқ, осындай дін саласы маманы болам деген. Президентіміз айтқандай, бағанаға бұл салада жұмысты әлде де дұрстап тұрып жұмыс жасау керек деді, қатан қадалау керек деді. Жатағымның жетегінде кеткендердің көбі дұрыс бағыт-бағдар беріп жөн сілтейтін жан болмады деп ақталады. Қазір облыс сұрақпен келген тұрғындардың діни сауатын арттыруға атсалысатын 20-ға жуық маманға зәру. Өңірдегі 36 мешітте 88 діни қызметкер жұмыс істейді. Ал әлеуметтік мәселелердің шешілмеуі олардың қатарын толықтыруға қол байлау екен. Имамдардың пәтері, ұстаздардың пәтері шешілген болу керек, жалақы мәселесі шешілу керек. Қазіргі таңда осы мәселе толыққанды шешілді деп айта алмаймыз. Сол үшін де сауатты, білімді, білікті мамандарды ауылға тарта алмаймыз. Облыста діни ағымдардан жапа шеккендерге көмек көрсететін жалғыз орталық былтыр 227 адамды тура жолға салған. Ондағы білікті 27 теологтың қатарын енді 35-ке жеткізу көзделіп отыр. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау. Ертіс өңірінің тұрғындары қазақтың көне музыкалық аспабы қылғобызбен күй тартуды үйрене алады. Бұдан бұлай атадан қалған өнер қалың жұртқа қол жетінді болмақ. Облыста алғаш рет шалқыма атты қылғобыз үйірмесі ашылды. Қуантарлығы аспапты меңгеруге балалар ғана емес, ересек буында қызығушылық танытып жатыр. Әріптесім Ақмарал Есімханова тарқатады. Бөкен жігер дәстүрлінші қылқобыздың құдіреті үніне ғашық болған өнерпаз көне аспаптың қырсырын меңгеріп алған. Қобызбен сөз жарыстырып талай айтыстарға қатысып елге танылды. Ендігі мақсаты ата баба өнерін жастардың бойына сіңіру. Қазірдің өзінде қылқобыз тарту өнерін меңгергісі келетіндердің қарасы қалың. Осы текте сүйірме бұрын соңды болмаған. Әзірге аптасына бірнеше сағаттық сабақтар жүргізілмек. Қобыз қазақтың дәстүрлі аспабы болғаннан кейін осыдан 2 жыл бұрын бастап үйренген қобызды. Және де бұл қобызды енді жаңағы қазақ айтады екен, қобыз жалпы қонат деп. Жалпы өзіме жақсы жанма ыңғайлы аспап болғаннан кейін бірден үйрене бастады. Қазіргі таңда қобызмен жаңағы қалған дерін, дәстүрлі әндерді айтуды бір жама дамытып келе жатырмыз. Бүгінгі сабағымыз қобыздағы басты ноталармен танысу. Аймақтағы күрделі эпидемиологиялық ахуалға байланысты үйірме жұмысында шектеу бар. Әзірге 10 адамнан құралған топтарға келуге рұқсат. Алғашқы сабақтар онлайн форматта басталды. Бастапқы сауат ашатын күйлерді үйрету және де сосын енді қобыз бағытында біз күйге емес жаңағы дәстүрлі әнге басымдық беріп отырмыз. Өйткені бізде жалпы осы қобызбен ән айту дәстүрі кенжелеп қалған түс болғандықтан қобызбен ән айтуды басымдық беріп отырмыз. Ең алдымен балаларға жаңағы қалған дерінен бастап қобыздың жаңағы тартылуы, оның ұсталуы деген сияқты қарапайым сауаттылықтан бастаймыз. Шаңырақ орталығында дәстүрлі өнерді дамыту мақсатында кешенді шаралар қолға алынған. Биыл кенже қалған күй бағытына да басымдық беріледі. Күйшілік өнер бір
насихатталуу кенжелеп калгандыгын аңгарып отурмуз. Осу олуктун орун толтурсак деген ниет. Ал жаңа шалкыма ән жыр жыршылык термеси бул ішіне қылқобыз үйірмесін қосып отырмыз. Басқа да аспаптарды атап өтуге болады деп ойлаймын. Және бұл жерде тек қана қылқобыз үйірмесі емес, одан бөлек жаңа жыршылық, термешілік, әншілік өнерді ішіне қамтып отыр. Өнерпаздар саз сырнай, дабыл, жетіген, шаңқобыз, адырна сияқты аспаптарды оркестрлердің репертуарына барынша енгізген. Мәселен, 6-шы ғасырда пайда болған адырнаның сүймелдеуімен 20-ға жоқ туынды жаңғыртылды. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.